Ақшаға деген сараңдық шексіз болса, ол жоқшылықтан да жаман. Себебі қалау көбейген сайын қажеттілік те көбейеді. Демокрит кедейлер сараңдық және азғындық категориясында ойланады. Бұл нені білдіреді? Адам табиғатынан бәріне тез жеткісі келеді. Ертең байып кетуді, бүгін көлік сатып алуды, бір аптадан кейін баспаналы болуды қалайды. Адам сараң. Бұл тумысымыздан бар. Дүкенге барғанда жоспарлағанымыздан артық алатынымыз да сондықтан. Біз керек емес заттарды да сатып аламыз. Сосын олар жарамсыз болып сандықта, қоймада сақталып жатады. Сөзімнің растығын анықтау үшін үйіңізге инвентаризация жасаңызшы. Заттарыңызды тізбектеп шығыңыз. Кедеймін десеңіз, көшіп көріңізші. Қаншама керек емес зат барына көзіңіз жетеді. Бәріне ақша төледіңіз. Ал олар сөреде шаң басып, тозып жатады. Кедейлер сараңдық және азғындық категориясында ойланады. Олар бәрін тез иемденуді қалайды. Сол үшін казиноға барып, құмар ойындарын ойнайды. Тез байып кету үшін ұтқысы келеді. Оңай ақша бар деп кім айтты? Бір рет лотереяда ұтсаңыз, күн сайын ұта бермейсіз ғой. Байлар тұрақтылық категориясында ойланады. Олар тез келген жетістік әлі жетістіктің көрсеткіші емес дейді. Оңай келген бағаланбай, оңай кетеді. Адам жетістікке лайық болуы керек. Бәрі табиғат заңына сәйкес әділетті және үйлесімді болуы шарт. Бүгін гүл отырғызсаңыз, ол ертең бүршік жармайды. Өсіп өну үшін күтіп баптауыңыз керек. Бүгін ағаш ексеңіз, бір жылдан кейін ол жеміс бермейді. Бірнеше жыл бойы шыдап оған қарау қажет. Бұл процесті жылдамдату мүмкін емес. Міне сондықтан да байлар жоғары табысты, тез уақытта ұсынатын жерлерге қызықпайды. Олар тұрақтылықты іздейді. Табыс аз, бірақ тұрақты болсын дейді байлар. Тұрақты қолдана алатын мүмкіндіктерді іздеңіз. Қаржы ағып тұрсын. Ол үшін кішкентай бұлақтардың көзін ашыңыз. Сонда аз-аздан, бірақ тұрақты түрде ақша келеді. Мысалы, миллиардер Уоррен Баффет әртүрлі компаниялардың акциясын сатып алып бастады. Соңғы 35 жылдағы жылдық орташа табысы 24% болған екен. Спекулянттардың табысымен салыстырғанда бұл өте аз. Олар айына, тіпті күніне 24% табады. Баффет болса, жыл сайын тұрақты табыс көреді. Ал спекулянттар өмірінде бір-ақ рет. Миллиардер тұрақтылық категориясында ойланады. Бұл ой оны әлемнің ең бай адамы қылды. Бай әрі табысты адам болу үшін ақылды, білікті болу міндетті емес. Алайда күн сайын әрекет ету міндетті. Күнде арманға апаратын әрекеттерді жасап, еңбектену қажет. Тренингке қатысқандардың оқиғасы. Танысым Мұрат Ош базарында қант сатады. Ол сатып алушыларды жиі алдайды. Одан көбірек алған сайын көбірек жейді. Ол саудада солай болатынын айтып отыратын. Алайда клиенттер мұнысын түсініп, адал сататын сатушылардан қант алатын болды. Күн сайын клиенттері азая берді. Тіпті базардағы көршілері қантты басқа сатушыдан барып алатын. Мұратқа тек кездейсоқ клиенттер келетін болды. Ол сауданың жүрмей жатқанына налиды. Ал бәріне ойы себепкер. Ол сараңдық және азғындық категориясында ойланады. Тағы бір танысым Иза жылдар бойы кішігірім көтерме саудамен айналысады. Оның сыпайы, жылы қарым-қатынасы клиенттерге ұнайды. Ал қолжетімді, ақылға қонымды бағалары тұрақты клиенттерді тартты. Ол өзі алдау арқылы тұрақты клиенттерді тарту мүмкін емесін айтады. Алдау бір күндік табыс қана бола алады. Иза болса, кәсібін дамытқысы келеді. Ол қызметкерлеріне құрметпен, түсіністікпен қарайды. Сол себепті жақсы команда жанынан жинай алды. Мұның бәрі бизнеске тұрақтылық сыйлады. Табысқа да әрине әсер етті. Қазір Иза бизнесін кеңейтпекші. Өйткені тұрақтылықпен бірге жаңа мүмкіндіктер де келді. Уэйн Хайзингтің үлгі боларлық оқиғасы. Америкалық миллионер Уэйн Хайзинг алғашқы миллионын қоқыс жинаудан тапты. Оның қоры болмаған, бірақ ақшалы боламын деген қалауы бар болды. Сондықтан идеясына керек $5000 қайнатасынан сұрап, оған қоқыс жинайтын ескі машинаны сатып алады. Ол табысқа тез жетпейтінін түсінеді. Сондықтан тұрақты табысқа жету үшін үздіксіз еңбек етуге дайын еді.
Уэйн тұрақты категориясында ойланды. Бастапқыда Хайзингтің 20 ғана клиенті бар еді. Түске дейін қоқыс жинаса, түстен кейін костюмын киіп алып, жаңа клиент іздейтін. Ол қиындыққа тап болды. Себебі бұл саланың табысы қоқыс жинайтын ірі компаниялар арасында бөлінген еді. Бірақ табандылығы мен бірбеткейлігінің арқасында ол қиын кезеңді артқа тастап, қоқыс жинау бойынша ең ірі компанияны құрды. Уэйн орайы келген мүмкіндікті ұтымды пайдаланып, кедергілерді жеңіп байыды. Қаржыны басқаруды үйреніп, инвестиция жасауды меңгерген ол, тапқан ақшасын табысты бағыттарға құюды дұрыс санайды. Қаржы ағымының арнасын кеңейтуді ойладым. Видеокассетаны, көлікті жалға беру, бөлшек сауда, абаттандыру, көлік жуу қызметі сияқты салалар бойынша компанияларды сатып алды. Сөйтіп, тұрақты табыс табуға қол жеткізді. Көп ақша табу батылдық, уыста ұстап қалу даналық, дұрыс жұмсай алу өнер. Бертольд Ауэрбах. Кедейлер қаралы күнге ақша жинау керек деген категорияда ойланады. Бұл сөздерді ата-анамыз үнемі айтады. Жасы ересек адамдар бұрын осындай кеңес жиі берілгенін ұмыта қоймаған. Біздің әке-шешеміз соғыс және соғыстан кейінгі ауыр кезеңде өмір сүрді. Ол кезде азық-түлік, киім-кешек, ең керек тауарлар жетіспеді. Бүгінгі таңда біз басқа уақытта өмір сүреміз. Бәрі жақсы. Ол қиындықтардың бәрі артта қалды. Соған қарамастан адамдар ақша жинау керек, өйткені қиналамыз дейді. Олар қаралы күнге деп ақша жинайды. Қиын кезеңде сол ақшаның көмегімен аман қаламыз деп сенеді. Адам қаралы күнге ақша жинаса, ол күн міндетті түрде туады. Қиындық күтсе, қиындық та басқа келеді. Жиналған ана ақша сол қиындықтарды жеңуге жұмсалады. Мысалы, ойда жоқта алған жарақатты емдеу үшін алынған дәріге шығындалады. Көлігін жөндеп ақша жұмсайды. Ал байлар мүмкіндікті күтуге, орайы туғанда пайдалану үшін ақша жинау категориясында ойланады. Әдетте мүмкіндік бар, бірақ қолданайын десең ақша жоқ. Ал ақшаңыз болғанда мүмкіндік болмай қалады. Өмірдің өзі ойланып келде, мүмкіндіктерді ұйымдастыр дегендей болады. Ақшаға қатысты екі мәселе бар. Ақшаны қайдан табамын және ақшаны не істеймін? Біріншісі жиі ұшырасады. Анда-санда екіншісі кездеседі. Белгілі бір соманы жинайсың да, қайда ақша құярыңды білмейсің. Ақша әдетте күнделікті шығынға кетеді. Сондықтан сабыр сақтап, күтуді үйренген абзал. Ақша болса, мүмкіндікте пайда болатынына сеніңіз. Кейде керісінше, мүмкіндік туғанда ақша табыла кетеді. Шәкіртім кеңес сұрап алдыма келді. 5 ай бойы 20 000 долларын қайда құярын білмей жүр екен. Мен мүмкіндіктің пайда болғанын күту керек дедім. Қанша уақыт күтейін, деді ол. Мен бұл ақшаны жинауға қанша уақыт кеткенін сұрадым. 4 жыл жұмсапты. Мен ұстазымның ақылына салсақ, ақша жинауға қанша уақытың кетсе, сонша уақытты қаржылай білім алуға жұмсау керегін айттым. 4 жыл бойы білім алуым керек пе? Деді шәкіртім таң қалып. Әрине, бұл бар жиғаныңыздан әп-сәтте айырылғаннан жақсырақ деп тіл қаттым. Есте сақтаңыз, ақша құйған соң, оны 1 сағат, 1 күннен кейін кері қайтара алмайсыз. Міне сондықтан да бай адамдар ақшасын жинайды да мүмкіндікті күтеді. Шыдамдылық танытады. Азғындыққа бой алдырмайды. Дүкенге кірген бойда көзге 1000 түрлі дүние түседі. Бірақ ол адам ақшасын дым жаратпай, өзін ұстай алады. Ақшаны бей-берекет жұмсамай үйрену қажет. Тамшылап болсын, қаржылай құмыра толады. Ақырында алғашқы капиталыңыз да пайда болады. Сол себепті үмітті үзбей ақша жинаңыз. Ол ақша арманыңыздың кетігін қалайды. Ақша жинаңыз да сабыр сақтаңыз. Мүмкіндіктер міндетті түрде туындайды. Қаржыны басқарып үйренсеңіз, $1 болған күннің өзінде 33 жылдан кейін миллионер атанасыз. Білім азғантай соманы қомақты қаржыға айналдыра алады. Сондықтан ақша жинау аса маңызды. Алғашқы капиталыңыз қомақты болған сайын мүмкіндіктеріңіз көп болады. Бастысы дер кезінде көре алып, сәтті пайдаланып қалу керек. Мысалы, Роберт Кийосаки кітаптарында тұрақты табыс алып келетін активтерді жинауға кеңес береді.
Мысалы, мүлікке ақша құюға болады. Ал капиталды қысатын, ысырап болатын пассивтерді қысқартуды ұсынады. Ол жалдамалы жұмыскерден қалай тәуелсіз инвесторға айналуға болатынын үйретеді. Бұл шынында қиын емес. Ал адамдардың көбі байлық жолында кездесетін қиындықты тым асыра бағалайды. Сізге керегі табандылық қана. Тәуекелге барып, ақшаны басқарып, мүмкіндіктерді пайдалансаңыз болды. Тренингке қатысқандардың оқиғалары. Кішкентай кезінде, шамамен 10 жасымда қыздармен аулада ойнап жүргенбіз. Құрбыларымның біреуі үйде қаралы күнге арналған ақша барын айтты. Қалған қыздар да олардың үйінде де сондай ақша барын растады. Мен үйге келіп анамнан ондай ақша бізде бар жоғын сұрадым. Анам әбден күлді. Бәлкім түрім тым алаңдаулы болды ма? Бізде ақша барын, бірақ ол қаралы күнге еместігін айтып берді. Сосын бұл туралы ойламауымды өтінді. Қаралы күніміз тумай-ақ қойсын, деді анам. Жақсы арман тірліктің жартысы деген дана мақал бар. Ақшаны жақсы оймен жинау қажет. Үйлі болу басында маған құр қиял болып көрінетін. Қазанның бір демалысында құрбым екеуміз қалжыңдап осы идеяны талқыладық. Ал келесі жылдың қаңтарында жинаған ақшам молая түсті. Жан-жақтан төлемдер болды. Нәтижесінде бағасы көңілден шығатын, орталықта орналасқан үй табыла кетті. Үй жөндеу жұмысын қажет етті. Ақылды адамдар, қорықпа, үй ақшаны тартады, деді. Шынымен де күтпеген жерден ақшалар түсті. Үйді жөндеу бойынша өзінің ақыл кеңесін айтатын адамдар да табылды. Қаншама сый-сияпат алғаным тағы бар. Жинап жатқан ақшамызға жанымызды салған сайын бақытты күндеріміз көбірек болмақ. Райқан есімді танысым бар еді. Сөйлесіп отырғанымызда ол бірнеше жыл бойы қара касса ойнайтындарын айтып қалды. Білмейтіндер үшін тарқатып айтайын. Бірнеше адам, әдетте туысқандар немесе достар, топ құрады. Сөйтіп айына бір рет белгілі бір сомадан жинап тұрады. Қомақты сома кезек бойынша бір адамға беріледі. Әңгіме барысында Райқан касса ақшасын алған сайын ақша қолда тұрмайтынын айтты. Не біреу қайтыс болады, не несие төленеді, не дәрі алынады. Ол кедейлер категориясында ойланып жатқанын түсінбеді. Мәселеге бас қатырып жүріп, жиналған ақша берекелі болмайды. Алыс туысқаным Бекмарза шыны бөтелкелерді қабылдауды таңдады. Бұл іске алғашқы капитал керек емес еді, ал басты көмекшісі әйелі болды. Компьютер клубын ашуды армандаған ол ақша жинап жүрді. Жарты жылдан кейін дегені іске асты. Ол үйінен компьютер клубын ашты. Ол шақта Бекмырза ақша жинау арқылы болашақ мүмкіндіктерді ойластырып жатқанын жақсы түсінді. Бәрі тура солай болды. 2 жылдың ішінде ол керек қаражатты жинап, жаңа компьютерлік техника сатып алып, клубын кеңейтеді. Біршама уақыттан соң ұсақ көтерме дүкенін ашады. Қазір ол дүкенінде әйелі істейді. Бекмырзаның құпиясы қарапайым. Ол ақшаны үмітпен жинайды. Мүмкіндіктер пайда болғанда, оларды пайдаланып қалғысы келеді. Оның үміті ақталып жатыр. Тренингке қатысқандардың ой толғамдары. Бір құрбым, мен бәрін жасаймын, көп оқимын, бірақ қолымнан ештеңе келер емес. Экстрасенс қарғыс бар, деп сырын ақтарды. Ал мен іштей 7-ші ұрпақтың 3-ші деңгейлісі деп толықтырдым. Анықтаманы кім берді? Экстрасенс анықтама бермесе, бұл дәлел емес, дедім. Белгі ой заттанады. Не сұрайсыз, соны аласыз. Жауаптарды өзіңізден іздеңіз. Үміттен айрылмаңыз. Құпия фильмін көріңіз. Джо Виталенің, Бодо Шефердің, Дмитрий Леушкиннің кітаптарын оқыңыз. Қолдан келмей жатыр ма? Демек әлі қыс. Бірақ көктем келері рас. Қолдан келмеу мүмкін емес. Құйтақандай нәтижеге қуана білу керек. Бәлкім, бәріне мен бұны білемін деген адасушылығыңыз кінәлі шығар. Білмеймін деп ойламайсыз ба? Білу деген түсіну емес. Адамның және сананың құрылымы сондай күрделі. Бір оқығаннан толық түсініп келмейді. Мектепте сандардың бөлінуін қалай жаттағаныңызды еске түсіріңізші.
Бірден түсініп кеттіңіз бе? Егер қолыңыздан келмей жатса, демек бірдеңені жасамай жатырсыз. Бәлкім беріліп іс тындырмаған шығарсыз. Климатты өзгерткіңіз, 5 жылдық тезірек бітіргіңіз келсе, тәлімгерді, нәтиже қаласаңыз, кәсіби мамандарды, практиктерді, тәлімгерді, ниеттестерді, нәтижесі бар адамдарды іздеңіз. Бастысы, өзіңізбен жұмыс істеңіз. Мынандай көріністі елестетіңізші. 6 жасар балаға мектепке аттану керек, ал ата-анасы балам өзі үйреніп алады. Қалай үйрену керегін біледі деп айтады. Қалай бала біледі? Мектепше. Шет тілін үйреніп бедіңіз. Мысалы, ағылшын тілін. Көбі ағылшын тілін меңгереді. Ал еркін сөйлеп кететіндер көп пе? Жоқ. Неге? Курстар нашар ма? Үйренушінің өзі кінәлі. Мұндай мысалды неге келтіріп отырмын? Өйткені бұл мысалдан жартылай күш жұмсаған адам жартылай сөйлейтінін ұғамыз. Ал мұндай жұмысты жартылай күш салып істеу қылмыс. Өз-өзіңізбен шынайы болыңыз. Экономикалық оқу орнының бір түлегін жұмысқа алып жатырмыз. Ол Excel бағдарламасын білмейді де, институтымызда бізді осылай оқытады деп назданды. Комментарийіңіз бар ма? Менде жоқ. Excelді шемішкеше шығатын 10 жастағы ұлдарды білемін. Адам хирург болуды аңсап, өздігінен медицинаны оқып жүр делік. Мұны қалай елестетесіз? Бұл мүмкін бе? Мұндай дәрігерге адам түгіл, тышқаныңызда өмірін сеніп тапсырмайды. Біз медицинаны оқу үшін арнайы оқу орнына барамыз. Себебі бұл қиын. Ал қаржылық жағдайымызға эксперимент жасаймыз. Парадокс. Өзімізге неге құрметпен қарамаймыз? Ақшаны буатын резеңкеңіз бар ма? Жоқ болса сатып алыңыз. Сосын білегіңізге тағыңыз. Ойыңыз басқа жаққа кеткен сайын резеңкені тартып қалыңыз. Өзіңізді аямай ауратындай тартыңыз. Қанша рет негативке кететініңізді санап отырыңыз. Жігердің көмегіне жүгініп, ойды басқаруға көшіңіз. Ауыр кезеңдерде еске алмаңыз. Еске алған сайын сондай оқиғаларды өзіңізге тартасыз. Спортзалға не үшін барамыз? Би сабағына ше. Шет тілінің курсына неге ақша төлейміз? Үйде секіруге, отырып тұруға, билеуге болмай ма? Ары-бері жүруге уақыт кетіріп, жаттыққанға ақша төлегенше неге бәрін өзімізге жасай салмасқа? Өйткені ақшасын төлегенде ғана тәртіпке бағынамыз. Сөйтіп құнын ақтап алу үшін тырысамыз. Осылайша жаттығамыз. Бұл әлбетте жақсы, бірақ аздық етеді. Біліміңіз үшін ақша төлеуден қорықпаңыз. Сонда қатеңіз арзанға шығады. Білегіңізде резеңке бар ма? Жарайсыз. Ойыңыз бен эмоцияңызды бақылауда ұстаңыз. Нәтиже көп күттірмейді. Болмашы оң өзгерістің өзін есте сақтаймыз. Соған бойымызды үйретіп күтеміз. Ой заттанады. Осыны ваннадағы айнаға жазып қойыңыз. Мирзакарим Нұрбеков табысқа апарар нақты жолды көрсетеді. Жігер көмегімен жастық жалынды маздатамыз. Мен көру қабілетімді осылай жақсарттым. Ол дөрекі сөйлейді. Кестеге қарайсың да ештеңе көрмейсің. Жігеріңді жұмсап, мен бәрін көремін дейсің де көре бастайсың. Туғаннан көзі көрмейтін жандарды залға қаратып тұрғызады. Топтың жетекшісі 10 күндік курстан кейін залдан таяқсыз кетеді. Істеп жатқан ісіңізге шын беріліңіз. Егер өзіміз өз күшімізге сенбесек, кім бізге сенеді? Бәрі өзіңізге байланысты екенін қабылдап түсінбесеңіз, қолыңыздан дым келмейді. Көңіліңіздің қалғаны ұнай ма? Жоқ па? Онда іске адал болу шарт. Ешкіммен дауласпаңыз. Жай ғана кітапта айтылғанды жасап көріңіз. Бастасаңыз аяғына дейін жеткізіңіз. Өмір ақырындап өзгере бастайды. Сосын дейінгі және кейінгі жағдайыңызды салыстырарсыз. Жеңіс тойын бірге тойлармыз. Сайдмұрат Давлатовтың тренингтерінен өзіме алған түсінік мынандай. Өз ойлағаныңдай жасама, кәсіби жаса. Ақша мақсаттың өзі емес. Жекелеген мақсаттарыңызға жету үшін ақша керек. Жұмысты бос уақытты және жеке бақытты сатып алу үшін қажет ақшаны беретін механизм ретінде қабылдаңыз. Стивен Полин.
Кедейлер ақшаның жөні бөлек категориясында ойланады. Бұл нені білдіреді? Тарқатып айтайық. Олар әдетте былай дейді: менің ақшам жоқ, бай емеспін, бірақ мейірімдімін, жақсы адаммын. Олардың мейірімді, жақсы адам екеніне күмән жоқ. Мәселе басқада. Кедей адамдар байлар алдайды, ұрлайды, қаржылық махинация жасайды, арамдық жасайды, және соның бәріне ақша кінәлі деп ойлайды. Алайда мұның бәрі адамның өзіне байланысты. Себебі әлемде жақсылық жасайтын байлар көп. Әлемде көмекке мұқтаж жандарға көмектесетін ауқатты адамдар, қаржыландыратын қайырымдылық қорлар қаншама. Күн сайын мыңдаған адам жол көлік апатынан өлім құшады. Бірақ бұл автомобиль өндірісін тоқтату керек деген сөз емес. Себебі өндіруші өлімге кінәлі емес. Бұл жүргізушінің кінәсі. Ал көлік моральдық тұрғыда бейтарап. Оны дұрыс қолдансақ, адам өмірін жеңілдетеді. Көлік тасымалдау құралы және қаншама уақытты үнемдейді. Адам көлікті қалай жүргізсе, нәтиже де сондай болмақ. Кедейлік категориясында ойланатын кедейлердің көзқарасына сәйкес, ақшасы бар қалталы адамдар арсыз, әділетсіз келеді. Оларда ақша болғандықтан, олар жамандық жасайтындай болып көрінеді. Шынтуайтында олай емес. Кедей адамдардың көпшілігі ақша бірінші орында емес, маңызды емес, ақшаға басты негізгі фактор деп қарамаймын, дейді. Егер ақша маңызды емес деп есептесеңіз, бүгін үйге келе салып, әйеліңізге не күйеуіңізге қасымда боласың ба жоқ па, маған бәрібір, өмірімде басты рөл ойнамайсың деп көріңізші. Қанша адам қасыңызда қалады деп ойлайсыз? Меніңше көп емес, ұзақ емес. Ақшамен де жағдай осындай. Егер адам ақша маңызды емес деп ойласа, ақша одан безеді. Байлар ақша өмірімнің айнымас бөлшегі деген категориясында ойланады. Бұл нені білдіреді? Олар ақша маған көбірек жақсылық жасауға, ойлағанымды іске асыруға, мақсатыма жетуге, арманды өмірге айналдыруға көмектеседі. Ал жоспар іске асқанда бұл нәтиже жетістігімнің бір бөлшегіне айналады. Ақша балаларыма қамқор болуға көмектеседі. Мен өзімді әке деген атқа лайық сезінемін. Бұл менің бақытымның бір бөлшегі. Ақша әйеліме қамқор болуға, жақындарым мен туғандарыма қолдау көрсетуге көмектеседі. Бұл да өмірлік бақытты сәттерінің бір бөлшегі деуге болады. Ақша қайырымдылықпен айналысуға, мұқтаж жандарға көмектесуге мүмкіндік береді. Бұл ішкі гармония сыйлайды. Байлар ақша өмірдің бөлшегі, оны бөлек қарастыруға болмайды деп есептейді. Тренингке қатысқандардың оқиғасы. 2004 жылдың тамыз айының аяғында Түркияда өткен студенттік тәжірибе кезінде Мария өзіне елші боламын деген мақсат қояды. Содан бері мақсатына ұмтылып жүр. Мария толық емес отбасында бой жетті. Әкесі болмағандықтан анасы өміріндегі басты адам. Марияны басқа қатарластарынан табандылығы мен тәуелсіздігі ерекшелейді. Тәжірибеден үйіне оралған ол Италия достары қауымдастығына жұмысқа орналасады. 2004 жылдың аяғында оқу ақысын төлесе де Да Винчи мектебіне өтпей қалады. Сосын Италиядағы тілдік мектептерге былай дейді: сіздердің есептеріңізбен оқуға барғанымды қаламасаңыздар, өз есебімнен барамын. Сөйтіп 2005 жылдың мамырында Италияда оқуға грант, сосын итальяндық үкіметтің стипендиясын ұтып алады. 2009 жылы тағы сондай грантты жеңіп алады. Осылайша өз рекордын орнатады. Оның бүкіл өмірі арманға апарар кішігірім жеңістердің тізбегінен тұрады. 2007 жылы дипломатия академиясына оқуға түседі. 2013 жылы Мария Италияда өткен халықаралық конференцияға делегация жетекшісі ретінде барып келеді. Оралған соң ол өмірде қол жеткізгісі келетін 100 пунктті тізбектеп шығады. 37-ші пунктте сәйкес Рим папасымен танысқысы келеді. Ол кезде Қырғызстаннан келген қарапайым студент үшін бұл мүмкін еместей көрінеді. Бірақ Мария қиындықтан қашатын қыз емес еді. 2011 жылы Мария үкіметтік делегация құрамына кіріп, Рим папасымен өткен ресми кездесуге аудармашы ретінде қатысады. Марияның әңгімесін тыңдағанда, оның әр іске байыппен қарайтынын, ерінбейтінін, жай сәттілікке сенбейтінін түсінуге болады. Бұл қаржыға да қатысты. Жақындары қолдайды.
Мамасы Италияға заңсыз кетуге жол бермеді. Оны үнемі моральдық тұрғыда қолдап отырды. Бар болғаны осы ғана. Алайда ақшаның бәрін Маша өзі табады. Ақша өмірдің айнымас бөлшегі болып табылады. Себебі ақшаның көмегімен ол мүмкіндіктерді пайдаланады, жақындарына қолдау танытады және арманына қарай қадам басады. Ақшаны тым жоғары, тым төмен бағалама. Олар жақсы құл және жаман басшы. Александр Дюма. Кедей адамдар кінәлау категориясында ойланады. Байлар тәжірибе, дағды, қабілет аздығы категориясында ойланады. Бұл нені білдіреді? Қане ойланайық. Кедейлер нәтижеге жетпесе кінәлі таба салады. Не үкімет, не әлемдік дағдарыс кінә арқалайды. Тіпті кедей отбасыда дүниеге келгендіктен ата-анасына да олар кінә артады. Қысқасы, олар бәрін кінәлайды. Кәсіп ашып, оны дөңгелете алмаса сылтау табылады. Заман қиын, ақша жетпеді, дағдарыс келді, партнер үміт үзді дегендей әңгіме айтылады. 1045 кінә мен шағым жиналады. Қолдарынан бір келмесе, олар тырсуды қоя салады. Бір сәтсіздікке бола, армандан бас тартуға болмайтынын олар түсінбейді. Мұндай адамдар бір маңызды құпияны білмейді. Сіз біреуді кінәлаған кезде, оларға өзіңізге үстемдік құруға мүмкіндік беретін билік бересіз. Сіздің санаңыз қажетсіз ойлармен толысады. Сіз бұл адамды сәтсіздіктердің себепкері деп санайсыз. Егер сіз мемлекетті айыптасаңыз, тура сол жағдай қайталанады. Оны өзіңіздің қиындықтарыңыз үшін жек көресіз, бірақ одан ештеңе өзгермейді. Егер сіз күйеуді айыптасаңыз, оның мінезімен мінез құлқын сынай бастасаңыз, онда қарым-қатынасты бұзасыз. Нәтижесінде жанжал көбейіп, қақтығыс өршіп, жақсылықпен іс бітпейді. Ешқашан ешкімді кінәламаңыз. Бұл жағдайда табысты бай адамдар қалай әрекет ететінін көрейік. Олар тәжірибе, дағды жетіспеушілігі категориясында ойлайды. Егер олар сәтсіздікке ұшыраса, олар ешкімді кінәламайды. Байлар, егер менде бір нәрсе болмаса, онда оған дағдыларым жетіспейді. Мен өз шеберлігімді жетілдіруім керек, дейді. Байлар ешкімді кінәламайды. Тіпті балалары сәтсіздікке ұшыраса да ұрыспайды. Жай ғана сен мұны істемедің, өйткені оны қалай дұрыс жасау керегін білмедің, дейді. Егер серіктес сәтсіздікке ұшыраса, олар онымен ұрыспайды және оны жек көріп кетпейді. Керісінше серіктеске жағдайды жеңуге және оған жақын адамдардың көз алдында абыройлы адам болып қалуға көмектеседі. Олар, білесің бе, сен менің досымсың, сені ештеңеге кінәламайтыныңды білгеніңді қалаймын. Бірақ егер сен өз тәжірибеңді жетілдіріп, жаңа білім алсаң, қолыңнан бәрі келеді, дейді. Олар ешқашан ешкімді кінәламайды. Керісінше адамдардың жақсаруына көмектесуге тырысады. Орта мектепті бітірген кезде алдымызда үлкен белгісіз әлем ашылады. Бірақ ешкім бізге мақсатқа жетуді, кедергілерді жеңуді үйреткен жоқ. Содан әр қайсымыз қолдан келгенін істейміз. Бізге табысты болу үшін не істеу керегін ешкім айтқан жоқ. Сәйкесінше, әркім өз қалауы бойынша әрекет етеді. Көптеген адам үшін өмірінің қиын кезеңдерінен өту өте қиын. Олар депрессияға түседі, күресуді тоқтатады. Сәтсіздікті жеңіп шығуға мүмкіндік беретін күш, жүйке бәрінде бола бермейді. Арманнан бас тартатындар баршылық. Олар арманға сенбейді. Ал кейде арман бір қадам жерде тұрады. Алғашқы сәтсіздіктен кедей болып қалады. Менен бәрібір ештеңе шықпайды. Тырыспай та қояйын. Бұл менікі емес деп түйіндейді. Ал байлық санасындағы адам алғашқы жеңілістен кейін қиындықсыз болмайды. Маған тәжірибе жетпей жатыр. Бәрін ойластырып қайтадан бастау керек деп ойланады. Ол басқаларды өзін кінәламайды, тек жағдайды талдайды. Мен тек бір себеппен жетістікке жете алмадым. Дағды мен қабілет жетіспеді. Кәсіби деңгейімді көтеріп, қажет білім алып, содан кейін екінші талпыныс жасауым керек деп қорытындылайды. Бұл велосипедпен жүруді үйренгенге ұқсайды. Бірден айдап кетуіңіз екі талай. Бірақ арманыңыздан бас тартудың қажеті жоқ. Егер сіз құлап қалсаңыз,
көтеріліп қайтадан жалғастырыңыз. Сондықтан бәрі қалағандай жүрмесе, бизнесіңізді тастаудың қажеті жоқ. Есте сақтаңыз, кез келген еңбек өтеледі. Өйткені өмір әділеттік қағидатта негізделеді. Ерте ме кеш пе тырысқаныңыз өз жемісін береді. Ақысыз жұмыс жоқ. Осыған сенуіңіз керек. Өйткені сенім бізге өмір сүруге көмектеседі. Егер біреу сіздің идеяңызды ұнатпаса, немесе достарыңыз сізді қолдамаса, ешқашан тоқтамаңыз. Дәлелдеңіз, түсіндіріңіз. Бірақ егер сізді әлі де түсінбесе, уақытты жоғалтпаңыз және одан әрі қарай жүріңіз. Жүрегіңізді тыңдаңыз. Егер ол жасау керек десе, бұл сізге қаншалықты қиын болса да жасаңыз. Тәлім боларлық оқиға. Уолт Дисней және Диснейленд. Уолт Дисней әйгілі америкалық суретші, режиссер, продюсер. Әлемдік атақ алып келген толық метражды сериялық мультфильмдердің негізін қалаушы. Сонымен қатар әлемдегі алғашқы үлкен ойын-сауық балалар саябағын жасаған адам. Мұндай саябақ туралы ой кішкентай қыздарын карусель мінуге апарғанда туындаған. Дәл сол кезде ол ертегі елін құрып, оны балаларға сыйға беруді ұйғарады. Мультфильмдер шығару бойынша көп жылдық жұмыстан шаршаған Дисней жаңа жобаға қуана көшеді. Бірақ Дисней инвесторлар ретінде тартуға тырысқан қаржыгерлер оның жоспарының сәттілігіне сенбеді. Тіпті оның ағасы Рой бұл жоба оған табыс әкелмейді деп сенеді. Сондықтан директорлар кеңесі мен бірнеше банкирлерді Уолттың қаржыландыру туралы өтінішін қабылдамауға көндіреді. Дисней инвестиция бойынша ұсыныс жасаған адамдардың бәрінен теріс жауап алады. Алайда Диснейленд құру жолындағы кедергілер жоспарды жүзеге асыруға деген ұмтылысты төмендетпеді. Ол ешкімді кінәламады, ешкіммен ұрыспады. Тек өз ақшасымен саябақ салуға шешім қабылдады. Сақтандыру полистерінің кепілімен $100,000 несие алады. Мұндай ақшамен жұмысты бастауға болатын еді. Бірақ жобаны толық қаржыландыру үшін бұл сома жеткіліксіз болды. Жағдайды қарастырып, өз жоспарларын жүзеге асыру үшін жаңа тәсіл қажет екенін түсінген Уолт Дисней іздеу саласын кеңейтуге шешім қабылдады. Сол кезде танымал болмаған теледидар сияқты капитал көзіне жүгінеді. Осы уақытқа дейін Дисней онымен жұмыс істеуден аулақ болды. Жалпы теледидарда жұмыс істеуді абыройын төмендететін іс деп санайды. Соған қарамастан арманы үшін жаңа және ең кішкентай телекомпания ABC-мен жұмыс істеуге келіседі. Бұл жұмыс жаңа идеяларды қажет ететінін және шеберлік тұрғысынан оған баға жетпес тәжірибе беретінін Дисней түсінген шығар. Балалар паркін қаржыландыруға бөлінген $5 миллион орнына ол теледидарға жаңа Микки Маус мультфильмін қоюға келісті. Мультфильм жобасы өте сәтті шықты. Көп ұзамай Дисней ықпалды теледидар магнатына айналды. Диснейленд паркі 1954 жылы Голливудтан оңтүстікке қарай 50 шақырым жерде Анахаймда салына бастады. Дәл сол жерде ойын-сауық паркі бар және адам қиялын таң қалдыратын неше түрлі ғажайыпқа толы Дисней елі ашылды. Өзінің жасаушысының арқасында Диснейленд тез арада көптеген адамның сүйікті демалыс орнына айналды. Диснейленд саябақтарына жыл сайын миллиондаған адамдар келеді. Сонымен суретшінің орындалмайтын болып көрінген тағы бір арманы орындалды. Қателер мен адамның тұлғасы тұтас және бөлек. Болашақтан қорықпаңыз және өткенге құрметпен қараңыз. Сәтсіздіктер бәрін қайтадан бастауға және ақылдырақ әрекет етуге түрткі болады. Генри Форд. Кедейлер адамдар өз қателіктерімен бір тұтас деген категорияда ойлайды. Байлар мінез құлық пен жеке тұлғаны бөліп қарастыру керек деп ойлайды. Бұл сөздерде қандай даналық жатқанын түсіндіңіз бе? Айырмашылықты түсіну қаншалықты маңызды екенін талдап салыстырайық. Адамдар өз қателіктерімен бір тұтас қағидасына сүйенсек, сіз бір бұрыс әрекет жасасаңыз, онда мұны істегіңіз келгені де рас. Сондықтан кедей адамдарда эмоция көбінесе ақыл ойдан басым болады.
Мұндай адамдар басқаларға айғайлайды, ұрысады, ренжиді, айыптайды. Бай адамдар олай әрекет етпейді. Олар кез келген адам қателесуге бейім. Біз бәріміз адамбыз деп ойлайды. Адамнан қателесу құқығын тартып алуға болмайды. Бұл құқықты басқаларынан алып тастамайтын адам бақытты. Өйткені идеалды адамдар жоқ. Білмеймін, мүмкін біреу өзін мінсіз деп санайтын шығар. Бірақ мен күн сайын қателесемін. Сіз бірдеңе жасай бастасаңыз, бір нәрсеге ұмтылсаңыз, соғұрлым қателіктер көп болады. Қатені түзеу арқылы жетілесің, түйін шығарасың. Ештеңе жасамайтын адам қателеспейді деген халық даналығы бар. Бірақ ештеңе жасамайтын адам қазірдің өзінде қателеседі. Өйткені ол дым істемейді. Өздеріңіз көріп отырғандай қателіксіз болмайды. Бірақ оларды сабақ ретінде қабылдау керек. Қатесізді тоқтата алады, немесе ақпарат көзі пайдалы тәжірибе болуы мүмкін. Сондықтан бай адамдар қатесіз баға жетпес тәжірибе болмайды. Сіз оларды дұрыс қабылдауыңыз және ешкімді ренжітпеуіңіз керек деп қабылдайды. Табысты миллиардер мынандай бір жағдайға тап болады. Маркетинг бөлімінің жетекшілерінің бірі жаңа идеяны ұсынады. Идея қауіпті болды, бірақ команда оны қолдады. Бұл идеяны жүзеге асыруға бірнеше жыл уақыт және $10 миллион астам қаражат кетеді. Соған қарамастан идея өтпеді. Компанияның иесі компания орналасқан қалаға ұшып келеді. Барлық қызметкерлердің көңіл күйі пәс. Бастық бірінші кезекте барлық жетекшілік құрамды жұмыстан шығарады деп ойлайды. Басшы алдымен идеяны ұсынған басшыны шақырды. Барлығы оның жағдайынан хабардар. Сондықтан оған сәтсіз бейшара деп қарайды. Тіпті ойша онымен қоштасқандар табылды. Әріптестерінің оған қандай аяушылық білдіргенін байқаған ол кабинетке кіре сала табалдырықтан «Сіз мені қазір жұмыстан шығарғаныңызды білемін. Бірақ осылай болғанына өкінетінімді білгеніңізді қалаймын. Мен қолымнан келгенін жасадым», дейді. Содан кейін миллиардер оған қарап, «Мен сізді жұмыстан шығарамын деп айтқан жоқпын. Сіздің оқуыңызға $10 миллион төлегеннен кейін жұмыстан шығару үшін нағыз ақмақ болуым керек деп қалады. Бұл адамның жағдайын елестетіп көріңіз. Осы оқиғадан кейін ол ең адал қызметкер атанады. Осы корпорацияда жұмысын жалғастыра отырып, оған бірнеше $100 миллион пайда келеді. Егер біз бай адамдар сияқты ойлауды үйренсек, өмір жақсарады. Балаларды шабыттандыру, үйлесімді отбасылық қарым-қатынастарды құру, мұқтаж адамдарға көмектесу және қызметкерлерді қолдау оңайырақ болады. Мінез-құлық, сөздер, іс-әрекеттер, қателіктер, мінез-құлық адам болмысының бір нақты көрсеткіштері емес. Егер кез келген адамның өткеніне көз жүгірсек, сәтсіздіктерді, қателіктерді, түсінбеушіліктерді, қиындықтарды көреміз. Бірақ бұл жеке дамудың соңғы нүктесі емес. Өйткені бұлтсыз болған, алаңсыз өткен, қате жібермеген адам жоқ шығар. Егер мұндай адам болса, онда ол өзін іске асырмаған сәтсіз бейшара. Өйткені тек қиындықтар, проблемалар, қателіктер мен жеңілістер адамды тәрбиелейді және оның жеке тұлғасын дамытады. Ол адам мүмкін еместі бастан өткеріп, еңсерілмейтін нәрсені жеңгеннен кейін ғана қалыптасады. Дәл сол кезде мінез күшейе түседі және адам тағдырдың соққыларына төтеп бере алады. Онда психологиялық және эмоционалды тұрақтылық пайдалы болады. Өйткені ол өзінің эмоциялары мен әрекеттерін басқаруды үйренеді. Мұндай адамдар үлкен құрметке лайық. Сондықтан оларды қателіктеріне немесе өткеніне қарап бағалаған дұрыс болмас еді. Адамдар жақсы және мейірімді бола түсетін қабілетке ие. Тек дұрыс көзқарас қажет. Жүрегіміздің түкпірінде барлығымыз мейірімдіміз, жақсылық жасауды армандаймыз. Реніш пен қажеттілік бізді дөрекі, зұлым және ашкөз етеді. Одан жанымыз ауырады. Алғыс айту ауырсынуды жеңілдетеді. Ал жоспарлау мен білім қажеттіліктен арылтады. Жеке тұлғаны әрекеттен ажыратыңыз. Өйткені әр қайсымыз басқалардың бізді жақсы адам ретінде көргенін қалаймыз. Бәрімізге түсінік жетіспейді және әрдайым жетіспейтін сияқты. Сондықтан біз дос іздейміз. Бізді түсінетіндерге үйленеміз.
және күйеуге шығамыз. Әрекетті жеке тұлғадан бөлу арқылы біз өзімізге және басқаларға жақсы болуға көмектесеміз. Тек кішіпейілді бола білуіміз керек. Өйткені адамдар тек жақсы адамдарға ғана жақсылық жасайды. Тәлім боларлық оқиға. Қазір әлемге әйгілі компанияны Стэнфорд университетін бітірген екі инженер Билл Хьюлетт пен Дэйв Паккард құрды. Олар әйгілі кремний алқабының негізгі дәстүрін, яғни гаражда фирмалардың ашылуының негізін қалады. Бірақ Билл мен Дэйв классикалық мағынада бизнесмендер емес еді. Керісінше олар қарым-қатынасты әрқашан бизнестен жоғары қойды. Дарынды инженерлер бола отырып, Паккард пен Хьюлетт өз өмірлерін техникалық прогресспен байланыстыруға шешім қабылдады. 1939 жылдың 1 қаңтарында Хьюлетт Паккард компаниясы құрылды. Қиын соғыс жылдарында ол өзін көрсете алмады. Екінші дүниежүзілік соғыс аяқталғаннан кейін бәрі өзгерді. HP-ден басқасы штаттарды қысқарта бастады. Ал олар керісінше ең жақсы инженерлерді жалдай бастады. Компания үздіктерін жұмысқа тарта отырып, олар ықыласпен істейтін жұмысты ұсыну арқылы жетістікке жете алады деп шешті. Компанияның барлық қызметкерлері өздеріне ұнайтын нәрсені жасай алды. Ал олардың пікірлері әрдайым ескерілді. Тіпті кеңсе бөлмелерінің интерьерін безендіру кезінде де пікір ескеріліп отырды. Мұндай тыныштық, достық атмосфера компания қызметкерлеріне өз қабілеттерін толық көрсетуге мүмкіндік берді. Бірте-бірте басқарудың жаңа жүйесі нәтижелерге әсер ете бастады. Компания ең ірі корпорацияға айналды. ақш-тың ең жақсы инженерлері көптеген ерекше өнімдер шығаратын HP-де жұмыс істегісі келді. Мысалы, ол алғашқы ғылыми калькуляторды, содан кейін әлемдегі алғашқы бағдарламаланатын калькуляторды жасап шығарды. Бірақ компания принтерлер өндірісінің арқасында танымалдылыққа ие болды. HP жетістігі оның негізін қалаушылармен тығыз байланысты. Олар компанияда жақсы атмосфера құралды. Жұмысқа техникалық шығармашылықтың романтикасын әкелді. Қызметкерлерді қате шешімдер үшін айыптамауға тырысты. Олар қателіктер адамға тән екенін, сол арқылы үйренуге болатынын түсінді. Бірақ ең бастысы, HP-де адамдар өздеріне ұнайтын жұмысты орындады. Әр қызметкер компания өмірінде маңызды рөл атқаратынын білетін. Билл мен Дэйв ұжымдағы қарым-қатынасты бәрінен жоғары қойып, өз қызметкерлеріне қамқорлық танытты. Атап айтқанда, компания қызметкерлер сырқаттанғанда ауруханалық төлемді төледі. Тіпті қызметкер сырқатына байланысты жұмыс істей алмаған кезеңде отбасыларын арсырады. Бір қызығы, HP негізін қалаушылардың екеуі де миллиардер болса да қарапайым өмір сүрді. Олардың қарапайым үйлері болды. Олар ешқашан сән салтанатқа шомылған емес. Бұл оларға қажет емес еді.